Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Мейрамгүл. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді, тойымды, ешқандай кофейняда кездестірмейтін таңғы ас рецептімен бөлісемін. Барлық керек заттардың мөлшерін видеоның астына толық жазып кетемін. Бірге дайындайық. Ең алдымен осылай ыдысымызға 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Енді жұмыртқамыздың үстіне сүт құйып, дәміне қарай тұз, бұрыш салып, шанышқының көмегімен бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Енді көкөністерімізді дайындаймыз. Ең алдымен қызанағымызды осылай дөңгелек пішінде турап аламыз. Оның артынша көк жуамыз бен укропымызды да майдалап турап аламыз. Ірімшігімізді үккіштен өткіземіз. Таңғы ас тәңірден демекші, таңғы асқа өте үлкен мән беріңіздер. Әрдайым таңғы ас ішіп жүруге кеңес беремін. Өйткені таңғы аста көп энергия жатыр, күні бойына сергек жүресіздер. Осылай барлығын дайындап алып, енді пісіреміз. Табамызға май құйып, оның үстіне жұмыртқалы массамызды құямыз. Менде осындай тортили деген лепешка, оның орнына лаваш алсаңыздар да болады. Енді осы лавашымызды жұмыртқалы массаның үстіне салып, жақсылап басып, екінші жағына аударамыз. Енді осы аударылған екінші жағына қызанағымызды мен қызыл және ақ балықты қосып жатырмын. Сізде болмаса қоспауларыңызға да болады. Артынша ірімшігімізді, көк жуамызды және укропымызды барлығын осылай жарты бөлігіне ғана салып шығамыз. Енді осылай күрекшенің көмегімен екінші жағын осылай жауып, екі жағынан жақсылап баяу отта пісіреміз. Ең дәмді, тойымды, тез дайындалатын таңғы асымыз дайын. Жасап көруге кеңес беремін. Бұндай таңғы асты ешқандай кофейнядан кездестірмейсіз. Балапандарға, жолдастарыңызға ұнайтыны сөзсіз. Салмасын қалауынша өзіңіз фантазировать етіп, эксперимент жасап сала берсеңіздер болады. Бірақ мен көрсеткендей заттармен жасасаңыздар өте дәмді болып шығады. Видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Мейрамгүл.